Қарағандыда ұсталған Игентай Сопыжанов 3 жасар баланы қинап өлтірген. Бүлдіршіннің өлер алдында қатты соққылар алғанын сараптама қорытындысы растады. Максим Гарифуллиннің екі қабырғасы мен кеуде сүйектері сынып, басы жарылған екен. Қаскөй оны ұрып-соғумен шектелмей қылқындырып өлтіріпті. Сарапшылар бейкүнә сәби өлер алдында азапталған дейді. Ал Игентай Сопыжановтың өзі сот шешімімен тергеу кезінде 2 айға абақтыға жабылды. Естеріңізге салсақ, қыркүйектің 5-і күні ол өзінің нақ сүйерінің 3 жасар ұлын тапа-тал түсте ұрлап кеткен болатын. 3 күннен соң Максимнің денесі ауыл шетінде шөптің арасынан табылды. Қаскөйдің өзі қыркүйектің 9-ы күні Қарағандыдағы теміржол вокзалында ұсталған болатын.